Сәлем, менің атым Шыңғыс. Қарапайым студентпін. Алайда менің ерекше хоббиім бар. Мен бағалы қағаздар нарығында табыс табам. Сенімді брокерім бар. Қазпошта бағалы қағаздар нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келе жатқан лицензиясы бар брокерлік компания. Биржадағы сауда саттықтың нәтижесінде тәуекел азайды. Қаражатым тұрақты. Анам кезінде барлық жұмыртқаны бір себетке салма деп үйреткен. Әрбір келісім табысқа жету жолында қаланған бір кірпіш десе болады. Бұл платформа жайлы досымнан естігем. Қолдану тәсілін көрсетті. Енді мен оған кеңес бере бастадым. Серіктесімнің кеңсесі әр қалада бар. Сондықтан бізге қосылушылар тәулік сайын артып келеді. Қаржылық сауатты болуы, яғни қаражатты дұрыс жұмсай білу де өнер. Брокерлік шотты еліміздің кез келген жерінен онлайн сервис арқылы ашуға және жұмыс істеуге болады. Клиент болу үшін шектеу жоқ. Тіпті жаңа туған нәресте де акционер бола алады. Енді ірі корпорациялар мені қабылдай бастады. Себебі мен заңды акционермін. Мен ата-анамды ешқашан ұмытпаймын және оларға қамқорлық жасап тұрамын. Әкемнің шағын бизнесі бар. Мен оған қор нарығына да инвестиция сала алатынын айттым. Оның компаниясы бос қаражатты бағалы қағаздар нарығына инвестициялайды. Әкемнің табысы көбейді. Жағымды бонус. Кәсіпкерлер қор нарығында мәмілелер жасаған кезде корпоративтік салықтан босатылады. Бұл кірістің шамамен 15%-ын құрайды. Енді мен олардың болашағы үшін алаңдамаймын. Бағалы қағаздар сұранысқа ие. Сондықтан қазірден бастап болашағыңа қаржы құй. Трендте бол, трейдте бол.